Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін сондай-ақ Нұр Отан партиясының мәжілістегі фракциясының отырысына қатысты. Жиында елбасы парламент мәжілісінің төрағасы лауазымына Нұрлан Нығматулиннің кандидатурасын ұсынды. Бұл ретте президент парламентке үкіметпен арадағы байланысты одан әрі жандандыру қажеттігін қаперге салды. Нұрсұлтан Назарбаев осыған дейін парламент мәжілісінің төрағасы болып келген Бақтығожа Ізмұхамбетовке атқарған жұмысы үшін алғыс айтты. Бүгінгі кездесудің фракциямен күн тәртібінде бір ақ мәселе бар. Бүгін Қазақстан Республикасының ардагерлер ұйымының президиумы жиналып, менің ұсынысым бойынша мәжілістің төрағасы Бақтығожа Салахелдинұлын өзінің төрағасы етіп бір ауыздан сайлады. Еліміз үшін де, мен үшін де бұл өте маңызды жұмыстардың бірі. Ардагерлер ұйымы еліміздің 100 мыңдаған белсенді азаматтарын біріктіріп отыр, өздерінің де жағдайларын қарап отыр, жастарға да сөздерін айтып тәрбие беріп отыр. Еліміздің ішінде салмақты, байсалды, ақыл айтатын, сөз өткізетін адамдар, сондықтан ол жерде өте сенімді, тәжірибелі адам болу керек. В связи с этим стоит вопрос на ваше рассмотрение и прошу нашу фракцию поддержать еще раз Нығматулина Нұрлана Зайроллаевича. Значит, вы все хорошо его знаете. Был акимом Карагандинской области, первым заместителем председателя партии «Нұр Отан». И последние годы мажлис 5-го созыва возглавлял, вместе с вами со многими работал. И 2,5 года последние в аппарате президента совпали самые бурные политические времена, выборы. Первый от президента Маслихата. И это все была огромная политическая работа для всех, для нас, для всей страны. И они были проведены на высоком уровне и получили хорошую оценку, как честные выборы, пожалуй, за все времена, когда мы были. И народ проявил единство свое, поддержал нас всех. Поэтому нам надо работать. Мы дали возможность правительству спокойно работать и, конечно, достигли успехов. Но это не означает, что ведущая политическая партия «Нұр Отан» и его фракция не должна быть строгой в выполнении задач, которые перед правительством ставятся. Есть программы сегодняшние, программы стратегические. Правительство само их приняло к исполнению, предложил я, и теперь они должны выполнять. Поэтому сегодня основное, за выполнением которого смотрят все, не только мы, но и за пределами нашей страны, это 5 институциональных реформ, 100 шагов. Требовать выполнения принятых программ мы обязаны.